Міне, ал, Абик, өзіңіздің бір ойыңыз. Ал, құрметті ауылдастар, ағайын туыстар, міне, бүгін мына ұлыстың ұлы күні, мына бір ағайын туыс, мына ел жұрт мені сыйлап, осы мынау үстіме шапан жауып жатыр. Бұл менің аз да болса істеген қызметімді бағалап, сіздердің көңілдеріңізден шығарып берген мына сый сияпаттарыңыз, бұл үлкен бір бағалы, ат мінгізгеннен де, машина мінгізгеннен де артық бағалы сый. Бұны қадірлей білу керек и бәріміз де бір бірімізді қадірлей білейік. Ал сондықтан мен осы осынша уақыт қызмет қылсам, мен, міне, ағамыз Шерік көкеме өз ықтиярыммен мен бұл билікті ұсындым. Құдайға шүкіршілік, міне, бастап келе жатыр. Бұл бұдан былай сол қай уақытқа дейін болса да мен қызметімді аямаймын. Қалағанша халқымыз, еліміз үшін қызмет қыламыз. Барлықтарыңызға абырой, бақыт тілеймін. Өсіңіздер, өніңіздер. Бәрекелді.